2022 жылдың 7-14 қараша аралығында Таиланд елінің Бангкок қаласында су добынан Азия чемпионаты өтті. Спорттық сайыста облыс су добшылары 3-ші орын иеленіп, күні кеше елге оралды. Жақсылық Шкемпіров атындағы Тараз Арена спорт сарайында салтанатты күтіп алу рәсімі өтіп, жамбылдықтар жерлестеріне құрмет көрсетті. Судобынан Азия чемпионатында еліміздің ерлер және әйелдер құрамасы қола жүлдеге ие болып, Жапонияның Фукуока қаласына өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғау құқығына ие болды. Ал күні кеше жерлестерін жамбылдықтар бар сән салтанатымен күтіп алды. Алдымызда Азия чемпионаты бар, олимпиадамыз бар. Кешегі өткен Азия ойындарында мен болдым, куә болдым. Сол кезде біздің қыздар 2-ші орын алған, балдарымыз 1-ші орын алған. Жамбыл ватерполо бізде тарихы мықты, әлемде таниды біздің Таразды. Қыздарымыз әдемі, керемет, құда қалса осы Азия ойындарында, олимпиадада көреміз деп ойлаймын. Дарья Муравеева су добынан Азия чемпионатының үздік шабуылшысы атанды. Айта кетейік, Қазақстан Республикасына елдер құрама командасы толығымен Таразды Қайша Бибі су добы клубынан құралған. Сезон Азия өте үлкен деңгейде өтті. 11 құрама штат командалар болды. Оның 3-ші орынға Иран командасымен ойнадық. Өте тартысты ойын болды. 8-5 есебімен ұттық. Келесі жылға Жапон мемлекетіне біз қолдама алдық. Мен қиын ойын болды, соңғы ойын болды. 3-ші орынға Иран командасымен. Иран командасы қазір өте жақсы деңгейде көтеріліп келе жатып. Олар басқа мемлекеттен тренерларды алып, жоғары нәтижелерді көрсетіп жатыр. Туған жерінің даңқын асырған спортшыларымыздың қатары көбейіп, туымыз көкке желбірей берсін. Аяулым Шынысилова, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жағаш, 7-7 News.